Ертіс өңірінде құрылысы тоқтап тұрған нысандар адам өмірі мен денсаулығына қауіп төндіріп тұр. Өйткені аумақта үй-жайы жоқ адамдар жиі бас қосады. Балалар да ойын алаңын айналдырып алған. Қалада осындай 30 учаскі бар. Енді жергілікті билік өкілдері құрылысы аяқталмаған ғимараттардың иелерін тауып, тиісті шараларды қолға алуды көздеп отыр. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Бұл екі қабатты нысанның тұралап қалғанына 10 жылдан асқан. Құрылыс иесі абаттандыру ережелерін сақтамай, жер учаскесін игермеген. Қазіргі таңда Павлодар қаласында осындай 30 проблемалы жер учаскесі бар. Бұл аумақтарда кезінде сауда, құрылыс немесе спорттық нысандар бой көтеру керек болған. Дегенмен жоспар іске аспай, бұл ғимараттар сақалды құрылыс нысандарына айналды. Мамандардың айтуынша, құрылысы бітпеген ғимараттар қаланың сәулеттік келбетіне нұқсан келтірумен қатар тұрғындардың өміріне де қауіп төндіруде. Осындай объектілердің басым бөлігі жер үйлердің арасында орналасқан. Ғимараттар қоршалмай ашық тұрғандықтан жұрттың алаңдаушылығын тудырған. Осы нысанның ішінде нашақорлар, тұрақты мекенжайы жоқ азаматтардың жиналған күндері болған. Балаларымыз үшін қорқамыз, олармен қанша күрессек те нәтиже жоқ. Осы ғимараттың орнында жасыл желегі жайқалған бақша болды. Құрылысшылар келіп, ағаштардың бәрін отап тастады. Енді қаңыраған сүйкімсіз нысан тұр. Ішіміз ауырады. Бүгінгі күнге дейін 30 нысанның 5-еуі соттың шешімімен мемлекеттің иелігіне қайтарылған. Тағы 20-ға жуық ғимараттың жерлері игерілмеген деп танылып, құжаттар нақты шешім қабылдау үшін қадағалау органдарына жолданды. Учаскелердің игерілуіне заң жүзінде 3 жыл беріледі, бірақ кәсіпкерлердің басым бөлігі үлгермей жатады. Бұған қаржылық мәселелер себеп. Осындай жағдайда біз меншік иелеріне телімдерді мемлекетке қайтаруға немесе инвестор табуға кеңес береміз. Мамандардың айтуынша, облыс орталығында бизнеске арналған жер тапшы, сондықтан мақсатқа сай қолданылмаған нысандарға қатысты тиісті шаралар қолға алынып, жер телімдерін кәсіпкерлерге беру көзделген. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар.